ал ақордада қызым жомарт тоқаев ұлттық банк төрағасын қабылдады кездесуде зейнетақы активтерін басқарудың тиімділігін арттыру мәселесі сөз болды ерболат досаев мемлекет басшысына осы жылдың он айындағы ақша несие саясатының көрсеткіштері алтын валюта қоры және еліміздегі қаржын арғының ахуалын баяндап берді сондай ақ жеті 25 жиырма ипотекалық тұрғын үй бағдарламасының жеңілдетілген несие беру екінші деңгейлі банктердіңі активтердің сапасына тәуелсіз бақылау қалай жүргізіп жатқаны да әңгіме өзегі болды